Жалағаш ауданында туған жерге тағзым жалпы республикалық акциясы аясында кездесу болды. Осы өңірден түлеп ұшқан елге белгілі тұлғалар бас қосып, туып өскен ауыл аймағына тарту жасады. Жалпы республикалық акция аясында Тыншбек Дайрабай, Махмут Баямреев, Қазына Өзденбаева, Тынымбай Мадиев сынды елге танымал тұлғалар аудан әкімінің қабылдауында болды. Ғылым, өнер, әдебиет, мәдениет салаларында тер төгіп халықтың абыройына бөленген бұл азаматтар кейінгі жас ұрпаққа үлгі өнеге етуге әбден лайық. Міне осынау тұлғалар туған жерге тағзым ретінде аудандық оқушылар үйі жанынан жас айтыскерлер үйірмесін ашуға атсалыспақшы. Сондай ақ талабы таудай өрендердің шығармашылығын шыңдау мақсатында руханият әдеби бірлестігін құрмақ. Ол бірлестіктің негізгі мақсаты мынау жастарды шығармашылығын дамыту. Сондықтан аудандық Жалағаш жарысы газеті арқылы айына бір рет жас толқынатты жастардың шығармасын насихаттайтын бет шығаруға келісім шарт қылып отырды. Мінекей осындай игі жұмыстар жасалды. Мұнан соң айтулы шара аудандық мәдениет үйінде жалғасты. Басқосуда Қазақстанның 100 есімі тізіміне енген белгілі хирург дәрігер Болатбек Баймаханов және Жалағаш ауданының құрметті азаматы Сәбит Иманғалиев құттықтау лебіздерін жолдаса, Алматы, Астана, Ақтөбе қалаларында түрлі саланың тізгінін ұстаған сыр перзенттері туған өңіріне арнайы тарту таралғы жасады. Шараның құрметті қонағы академик ғалым Нариман Жалғасұлы аудан еңбеккерлеріне қауыншек жасау технологиясын ұсынса, белгілі журналист Қазақ радиолары серіктестігінің директоры Мәди Манатбек туған ауылында жаңадан ашылатын күрес үйірмесінің жаттықтырушысы мен ауыл имамының айлық жалақысын төлеп тұруға ниет білдірді. Әлбетте мұндай бастамаларға аудан әкімі де разы. Туған жеріне көмек жасаған жандарды қолдап құрметтеудің түрлі жолдарын табу керек. Бұл жерде де көп жұмыс бар. Осы арқылы қалаларды көгалдандыруға, мектептерді компьютерлендіруге, жергілікті оқу орындарына демеушілік жасауға, музейлер мен галереялар қорын байыта түсуге болады. Қысқаша айтқанда, туған жер бағдарламасы жалпы ұлттық патриотизмнің нағыз өзегіне айналады деген болатын. Ал айтыскер ақын Мұхтар Ниязов туған ауылының жас спортшыларын баулушы бапкерге қаржылай көмек көрсете отырып, мектептің озат оқушыларына стипендия тағайындамақ. Мақсат ұлттың сапасына жұмыс істеу деп ойлаймын. Осы жердегі жаңа азаматтардан түсінгенім, елде қазір жасыратын жоқ, әртүрлі зиянды әрекеттермен айналысып жүрген жастарды дұрыс бағытқа бағыттау, артынан өзі соларды жаңағы күреспен айналысса, ол міндетті түрде күреспен ғана емес, сол қазаққа келетін зиянды әрекеттермен күреседі деп мен ойлаймын. Қандай пайда болса да біз тау көтеріп келмесек те, кішкентай тырнақтай пайдамыз десе де, елге тисе деп ойлаймыз. Енді Қазақ радиосының тарапынан не айтуға болады? Осы Жалағаш ауданында болып жатқан, ауыл елді мекендерде болып жатқан ізгі жаңалықтардың барлығын біз қамтуға, Қазақтың елін тұтас құлақтандыруға дайынбыз. Сондықтан Жалағаштан жақсы-жақсы ақпараттарды күтеміз. Жиын соңында Жалағашта туып өскен бірқатар дәрігер, киносыншы, кәсіпкерлер келер жылы аталып өтетін Жалағаш ауданының 80 жылдық мерейтойына қаржылай қолдау танытуға уағдаласты. Шара соңында Кристалл, Таң ЛТД, Байтабын серіктестіктері мен Қуатамыл мұнай компаниясы аудан әкімдігімен бірлесіп жүзеге асыратын жобалар бойынша меморандумға қол қойды. Сонымен қатар келешекте аудан еңбеккерлерінің тұқым жаңарту жұмыстарына Қазақ күріш ғылыми зерттеу институты серіктестігі қолдау танытпақ. Меморандум арқылы қол жеткізген жобаның тағы бірі алдағы уақытта аудан журналистері республикалық бұқаралық ақпарат құралдарында тағылымдамадан өтуге мүмкіндік алмақ. Айгүз Қожақова, Алпамыс Әшірбеков, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан.